Армысыздар, эфирде спорт жаңалықтары, онымен сіздерді таныстыратын Назерке Күбасова. Ауыр атлетикадан Шымкентте қаламыздың ашық біріншілігі басталды. Жасөспірімдер арасында жалауын көтерген жарыс зілтемірушілерді облыс чемпионатына іріктеу мақсатында өткізілуде. Толығырақ алдағы топтамада. Облыстық ауыр атлетика мектебінің ашық біріншілігі Наурыз мерекесіне орай ұйымдастырылып отыр. Жарысқа қатысуға барлығы 150-ге жуық спортшы келген. Олардың жартысы ер балалар болса, қалғаны бұрымдылар. Мақсат мықтыларды анықтап, жеткіншектердің тәжірибесін арттыру. Вся Южно-Костанская область, это у нас Шардара, это у нас Арысь. Это... Жарысқа Қызылордадан да қатысушылар келді. Одан бөлек спортшылар өңіріміздің әр аумағынан да бақ сынауда. Атап айтатын болсақ, Шәуілдір, Шардара, Шымкент және Арыс қалаларынан негізгі жарысы ең кішкенті спортшылар үшін ұйымдастырып отырмыз. Наурыз мерекесіне орай жалауын көтерген жарыста мықтылар өз күшін дәлелдейді деп сенеміз. Жарыста бақсынап жатқандардың бірі Дамира Құралтай. 10 жастағы қыз ең көбі 27 еліні басынан асыралады екен. Бұған дейінгі қатысқан бірнеше бәйгесінде жеңіске жетіп үлгерген оның үлкен арманы Жазира Жаппарқұлға ұқсау. Мен Жазираға ұқсағым келеді. Жазира Жаппарқұл секілді елім телевизорға шығып бақсыншы болғым келеді. Үш аптадан дайындалып мен бірінші орын аламын деп келіп отырмын. Айта кетейік, аталмыш спорттан күз айында бастау болатын олимпиада ойындарында бір жерлесіміз ел намысын қорғауы мүмкін. Ал қаламызда басталған біріншілік 31 наурызда өз мәресіне жетеді деп жоспарланып отыр. Дзюдодан да демалыс күндері қаламыздың ашық біріншілігі болып өтті. Жасөспірімдер арасында басталған бәсекеде барлығы 200-ден астам қатысушы келген. Жарыс барысы алдағы бейнематериалда. Ал еліміздің оғату шеберлері Шымкентте оқу жаттығу жиындарын өткізуде. Қаламызда жалауын көтерген халықаралық турнирге. Дзюдодан қаламыздың ашық біріншілігі жасөспірімдердің арасында жүйріктерді анықтады. Аламанға 200-ден астам спортшы бақ сынауға келген. Мақсат алда өтетін облыс біріншілігіне жүйріктерді анықтап, қала намысын қорғайтындарды іріктеу. Жарыс кіші жасөспірімдер арасында 15 жастан кіші жеткіншектердің жарысында арулар мен ер балалар да бақ сынады. Бұрымдылар 6 салмақ дәрежесінде сынға түссе, ер балалар 9 салмақ дәрежесінде өзара мықтыны анықтады. 50-ге жуық медальді сарапқа салған біріншілікте топ жарғандар алда облыс біріншілігінде бақ сынайды. Сайыс мамыр айында қаламызда бастау болады деп жоспарланып отыр. Ал еліміздің оғату шеберлері Шымкентте оқу жаттығу жиындарын өткізуде. Қаламызда жалауын көтеретін халықаралық турнирге дайындалып жатқан мергендер бір апта жаттығатын болады. Айта кетейік, алтын мерген турнирі бұған дейін Алматы қаласында ұйымдастырылып келген еді. Шымкентте еліміздің оғату шеберлері бас қосты. Басты мақсат қаламызда алғаш рет жалауын көтергелі жатқан халықаралық турнирге дайындық жұмыстарын жүргізу. Бұған дейін Алматы қаласында ұйымдастырылып келген бәсеке биыл алғаш рет өңірімізде өткізілмек. Себебі шахарымыздағы оғату орталығындағы бірқатар құрылғылардың баламасы жоқ екен. Жыл басынан бергі спортшылардың бұл үшінші оқу жаттығу жиындары. Алғашқы дайындық жұмыстары Алматы қаласында өткізілген болатын. Кейін спортшылар ақпан айында қаламызда қайта жиналады. Наурыз айында басталған бұл жаттығу ауқымды аламанға пысықтау жұмыстары. Жиынға еліміздің ең айтулы деген мергендері келіп отыр. Басты мақсат алда өтетін Азия ойындарында дайындық жүргізу. 30 жылдан бері оңтүстік Астанада өткізіліп келген турнирге биыл елімізден бөлек 3 мемлекет қатысуға ниет білдіріп отыр. Олар Өзбекстан, Тәжікстан және Қырғызстан республикалары. Ал қазіргі таңда қаламызда жаттығып жатқан мергендер Астана, Алматы, Павлодар, Теміртау және Тараздан келген екен. Барлығы 30-ға жуық спортшының бірі жерлесіміз Елизавета Король. Олимпиада ойындарының қатысушысы турнир тұғырынан көтерілуге ынталы. Жарысқа әрқашан тек мықтылар қатысады. Ешқашанда қарсыласының осал болуынан үміттенудің қажеті жоқ. Бұл жарыстан бұған дейінде нәтижелерім жақсы болатын. Алтын көміс қоласында қанжығалағанмын. Әрқашан жүлделі орынға ие болып жүрем. Сондықтан да алдағы бәсекеде біреуге есе жіберіп, жарыс жолынан шығып алам деп ойламаймын. Халықаралық дәрежедегі алтын мерген жарысы қаламызда 3 сәуір күні бастау болады деп жоспарланып отыр. Жарыста сәтті өнер көрсеткен спортшылар Азия ойындарына қатысуға жолдама алмақ. Менде бүгінге осы. Ел спортының ертеңі жарқын болсын. Аман сау болыңыздар.